Hayırlı gün, kadirli körermendir. Kazak küylerinin bir parası tartılu menerine baylanstı töre küyler dep ataladı. Osınau okşau dastırdın kalptasuna mırındık bolgan biregi kişi Devletkerey Şıgayılı. Akademik Ahmet Çıbanov Devletkerey'di töre küylerin atası dep baga bergen eken. Bizdin bugünkü habarımız Devletkerey Şıgayılının şığarmaşılığı jaylı bolmak. Studiyamızın konağı Devletker Güyşi Şamil Əbiltay ağamız. Şamil ağa, bugünkü bizdin bağdarlamağa hoş geldiniz. Böküy ordasında kalıptasqan küyşilik mektep əsiresen 19-cı asırda ülken keremet, ajayıp bir küyşilik dastur kalıptastı qoy. Onun basında özünüz jaqsı bilesiz Qurmanqazı Sağırbayılı. Tağı bir ulu kompozitorumuz Devletker Güyşi. Енді осы төре күйлері, төре тартыс, төре қағыс деген осы ұғымдар орындаушылық мәндеріне де байланысты айтылған сияқты осы. Осының айырмашылығы қайсында? Мысалы, Құрманғазының тентек қағыс, қара қағыс дейміз. Дәулеткерейде төре қағыс дейміз. Осы күйдің құрылымы, күйдің тіліне байланысты да осы айтылған сияқты осы. Күйдің тіліне, күйдің композициясы кәдімгі мына жігер күйінен көруге болады осы қағыстың барлығын. Бұл арада жүріп келе жатып адамның мінезі сияқты, табиғат сияқты да, сол мұңғы болып отырып, бірақ ізінен адаспайды. Ізінен адаспайды, бәрібір өзінің діттеген мақсатына жетеді, нүкте қоя біледі. Сосын жігер деген сөз, ол өзінің өзі жігерлі болуы ұлтына бағыштаған сөз ғой. Біз барлығымызда қазақ тегін емес, біз алашоранды қазақ. Сондықтан бос тек далақ байлап жүре бермей, ізденейік, оқу білімге құмартайық. Қиындыққа төзе білейік. Деп барып, мына күйменен басу айтып, соны барып, күйменен елдің еңсесін көтерткен ғой. Ахмет Чубан өзінің еңбегінде жазады, төре қағыс деген, ол енді мына Құрманғазы қағыс қалыптастырған қара қағыстан оның орындаушылықта өзгешелігі бар дейді. Шынында да осы мына төре қағыстың жаңағы Құрманғазы қалыптастырған қара қағыстан екеуінің айырмашылығы қай тұста деп ойлайсыз? Айырмашылығы бұның несі? Бұнда әлгі төтенше бір байырғы қара жолмен жүріп кетеді ғой. Көп шығармалар солай өзі. Бұл қалай бұрылып кеткенін байқатпайды. Соны не жоғары, не іліп, не төмен, не сыйпай қағып. Сондықтан соның несінде барып ана тұтастыққа келеді. Әлгі қылықтылық. Оның бір әдемілік, әдемі, сұлулыққа құмарлық. Сол ана өзінің тазалығы, өзінің биіктігі, кемелдігі мына домбыраны сөйлетуде де сол кісі пайдаланған. Содан төре қағыс аталып, сондықтан оны тек әлгі былай тілмен айтып жеткізу қиын, тыңдап зерделі адам өзі ана басқа қағыстан төре қағыстың бір мысқалдай болса да кішкене әдемілік айырмашылығы бар екенін аңғаруға болады. Ол ана домбырашының шеберлігіне байланысты. Дәулеткерейдің шығармашылығындағы ең бір күрделі туынды мазмұны жағынан, тереңдік жағынан, жалпы қазақ күй өнеріндегі күйдің жалпы тартылу ұзақтығы жағынан, тек қана ұзақтығы емес, күйдің айтар ойы ар жағындағы философиялық мәні жағынан да Дәулеткерейдің шығармасы бір оқшау тұрған күй өзі. Қазақтың музыкасын алғаш зерттеген Затаевичтің өзі айтады. Мына кішкентай домбыраның шанағына сыймай төгіліп жатқан мән мазмұны терең зор шығарма деп баға берген екен. Енді Затаевичтің өзі қазақ музыкасын енді алғаш зерттеген үлкен іргелі ғалым ғой. Соның өзі мынау Дәулеткерейдің жігеріне арнайы тоқталудың өзі тегін емес шығар. Осы Дәулеткерейдің жігерін қалекең орындады, Қали Жантілеуов ақсақал. Одан өзіңізге тікелей үйретіп кетті. Дәулеткерей жөнінде одан кейін оның шығармашылық үрдісінің шыңы, Қан Тәңірісі, жігер күйі туралы керемет ой айттың. Бұл енді бұл біздің бағымыз, қазақ күйінің, бұл бүкіл қазақ күйінің шыңы. Бұл мәдениеттің интеллектуалдық деңгейінің өскенлігі, ұлттың рухы жатыр бұнда. Анау 1859 жылы Дәулеткерей Мәскеуге барып, үлкен театрда Вердидің Травиата операсын тыңдаған екен. Сол операдан ол ойланып, толғанып шығып, осы жігерді шығарған. Біздің қазаққа да ешкімнен кем емеспіз, сондықтан рухани өсуге,
өзінің шарықтау шегіне жетуі әбден мүмкіндігіміз бар деп, сол өзінің өшін домбырадан алған. Соны қошшаққа сыйғызған. Ал енді қарап отсаңыз, жаңағы өзің айтып отқан Ахмет Жұбанов та барлығы бұны симфонияға теңеген. Бұл күйді тартудың емес, жеткізу. Анау әлеуметті ұстап отырудың емес. Бірақ Дәулеткерейден қалған мұра болғаннан кейін Қали Ақсақал осыны бізге жеткізді ғой енді. Қали Жантілеуов. Жігерді кәдімгі бір тартқаннан қағып алғаным ол кісі маған риза болды, батасын берді. Соны енді тарта жүру, бау-бақшаны күтпесең құрақ кетеді ғой. Бұны үнемі тартып дайындалу керек. Бұл өте күрделі күй. Енді осы күрделі күйді кезінде Қали Жантілеуовтен кейін өзіңіз тікелей қолынан үйреніп, қазір осын бірден бір орындап жүрген күйші өзіңіз. Сондықтан досы Дәулеткерейдің жігерін бір тыңдасақ. Thank you.
Дәулеткерейдің шығармашылығын бір екі кезеңге бөліп қарайды ғой зерттеушілер. Бастапқыдағы жаңағы ақ желең жанрындағы күйлер, қыз ақ желең, құдаша, сондай бір жастық шақты бейнелейтін күйлер. Одан кейінгі мына өмірінің соңына қартай көбінесе толғаулы күйлер. Ақота, топан, осындай бір адамға бір ой салатын мазмұны терең күйлер. Енді осы Дәулеткерейдің шығармашылығында топан күйі бар. Топанды жалпы Дәулеткерей бір үлкен ар жағында терең ой жатыр, бұлана ақыр заманның бір белгісі топан деп айтады ғой, топан су қаптайды дейді. Біреулер енді соны меңзеп шығарған деп айтады. А кейбір зерттеушілер топан деген бүркіті болған екен дейді. Осы сол жаңа бүркітіне шығарған дейді. Осы шынында да осының тарихы қалай келеді өзі? Бұны Хамит Ерғалиевтің сол елдің адамы ғой енді. Сол кісіден де естідім, сосын негізі сол бүркіті топан деген болған дейді. Сол ұшып кеткен ғой. Содан бұл көңілі құлазып осы күймен соны шақырып алған. Күймен топанды келіп өзінің тұғырына тұрғызған дейді. Осы мәліметке мен өзім әлгі имамға ұйғанда ұйыдым. Енді соны тұрып көрейін. Дәулеткерей күйлері негізінен лирикалық бағытта шыққан күйлер деп айтамыз ғой. Бірақ енді осы топандарды тыңдап отырғанда, жігерді тыңдап отырғанда шынында да бір үлкен бір философиялық тереңдікті байқаймыз. Ал енді осы Дәулеткерей шығармашылығындағы көркем ханым, қос алқа, қыз ақ желең дейміз. Осы сияқты бір әйел затының бір сұлулығына тамсанып шығарған күйлері шоғыры бар. Соның бір тамаша үлгісі Құдаша күйі Дәулеткерей. Халыққа ең тараған. Осы Құдашаны мен 65-ші жылы Гурьевтің музыка училищесінде оқып жүрдім ғой, 3-ші курста. Сол жылы Гурьевке
ЦК Комсомолдун жолдомасы менен Өзбекали Жаныбеков агабыз биринчи катышып болгон. Шамш Калдаяков менен Төлөгөн Айбергенов келди. Агырки ак жайга ан үйрөтүүгө одан не керек халык деген бүкүл облустук турдук алар келгенде. Калдаяков Ленин Комсомолдун лауреаттыгын сол көрүп келип эстеди. Содан не керек ким Сейилхан Хусайынов директор менин устазым Мереке күйүнүн аптыры. Шамил сен сабак жасоо үчүн ошо агаларыңа күй тартып жүрдүп мени бир апта сабактан босатты. Ой рахат кабаттым ой. Бул жерде аңгыма айта алмайм. Күй тарта берем. Содан бир үйдө отурдук, таңга дейин отурдук. Агай мен сайлар бары болду. Керемет отуруш болду. Сонда Төлөгөн Айбергенов маган ошо кулаша күйүн 18 ирет тарткызды. Сонун кызык мен пластинкага айналдым алга. Не, соны жылайт кадымга. Абырмай Дәукен кулашасына калай гашык болган дейт жа. Ана шайгып отурган келиндер жайлап бетин устап күлөт. Энди мындай кестимеген бул. Кан үчүн жылайт. Мине сол кулашо кой бул деген. Сонтан энди ойга да батып отурмуз. Жигерлеттик де, топаң бүркүттү кондурдук. Bunun berinde ülken suretkarlık kudret jatır Dawkeng'nin. Dünya tanımı jatır, kendigi bilim derecesi jatır. Ulusunun onjarğasını sürmeytin ülken bir ak jürekti kasiyet jatır. Endi kişkene jañağı Төлөгөн ақынды tebirentken jılatkan osı uydu. Bugün mına senin kabarında sonu dombirağa keltirgende men de köngülüm qalap otur. Al ketti endi. Шамилага мына бүгүнкү биздин студиябызга келип, хабарыбызга катышып, мына сирек орундалат осы күндө Дәүлөткөрөй атамыздын күйлөрүн калың көрөрмөнгө тааныштырып, күйлөрүн келиштире орундап жатканыңызга сизге шын жүрөктөн алгысыбызды билдиребиз. Рахмат. Осы Дәүлөткөрөйдөн жалгасып жаткан осынау төрөк күйчүлүк дәстүрү өзүнүн ары каратай сиздер турганда жалгасын таба берет деген ниеттебиз. Аумин. Қадырлы ағайын, біздің бүгінгі Дәулеткерей күйлеріне арналған хабарымыз осымен өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болайық.